Дейм. Не көз жас? Жаңа көздеген мақсатына жеттің ба? А, финал өткеніңіз, а? Көздеген мақсаттарына жеттіңдер ме деп сұраймын. Шүкір Алла деп. Бірақ мен ондай қатты, мен просто әділетсіздік, бірақ андай қатты, мен айттым ғой, көмектесемін басқа қатысушыларға, қатыспай қояйық деп соны да айтқанмын. Көреміз енді осы көріністі, қалай, қандай көрініс болатынын. Еш уайымдамасаңшы, мүмкін бәрі бірінші орын басты. Көреміз. Айтпашы, олай адам қорқытып. Қалайсың? Керемет, өздеріңіз білесіздер. Кеше күшті съемка жасадық. Жақын арада көретін боласыздар. Оған Абзалдың баласы бар. Иә. Қырғызстанды шарлап келген жігітіміз шаршап қапты. Ерін біреу ұрған ба? Көгеріп қапты ғой. Араша алды ғой кеше. Құрметті достар, орынды ма Айза ерін жасатып алған? Айтыңыздаршы, дұрыс па жалпы қазақ қызына тән қасиет па бұл? Мына жерде кеше біз Жаннұрға фотосессия жасаған болатын. Қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум. Күшті сұрақ сұрап жатыр мына жақта. Не болып жатыр? TikTok парақшада сұрақтар кетіп жатыр. Үміткер күтеміз, қандай қыз керек? Соны сұрап жатырмын. Сыпайы, ақылды, оны түсіне білетін. Мінезім ауыр. Мінезі ауыр, мінезі ауыр жігітке мінезі жеңіл қыз керек, күтеміз. Енді карнасы қосылып болсын. Қыздар келіңіздер. Маргода танысың тоқтаған болатын, өкінішке орай. Тоқтады. Домбыра шерте алатын қыздар болса, зор. Домбыра шерте алатын. Айтысатын үйде отырып болып тұр, бе? Всем ассалам алендо кален. Қазір. Ассалаумағалейкум. Орынды ма туысқандарын тікелей байланыста, тікелей эфирде жамандаған? Ты это я, и никого не надо нам. Пусть говорят. Дейді ғой енді. Қазақша песня. Той қашан, Еділ? Ау. Той қашан? Ау деме? Сразу туфтет қалады көрдің ба? Жоқ, еркекпін, сен еркексің. 27-сі? Еркек, еркекше сөзінде тұру керек. Мысалы, Абылай сияқты. Осы воскресенье. Нәтиже. 2 жыл. Не? Нәтиже. 2 жыл. Сен даже 4 жыл болды. Жалпы осындай маңайларды аулап, аралап жүрген. Қандай маңайлар? Осындай. Мысал аташы. Қандай қыз келді? Эмоцияға. Немене? Жоқ, андай общий клубта отыр да. Сол кішкене ерсіз болған.